Менің қызым Ақзере жасы 6-да, иммунитеті түсіп, пневмониямен көп ауырғаннан кейін арқасын бәрі осындай сүйелдер қаптап кетті. Егер қарайтын болсақ, меке бір сүйел, 2 сүйел, 3 сүйел, 4, 5, 6, 7 сүйел. 7 сүйел арқасында болғандығын, осы нано бальзамды ішкелі көріп отырсаңыздар, меке мына сүйелі толық түсіп қалды. Қазір меке жоқ, орны ғана тұр. Енді одан кейін мына сүйелдері қызарып түсіп жатыр. Шипасын беріп жатыр. Сосын жөтелінің бәрі басылды. Осы сүйел түсті. Мына сүйелдің орны меке қалды. Мына сүйел өте кішкентай болып қалды.